Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және бағдарлама жүргізушісі. Мен журналист Раушан Сейсенбаева. Бүгінгі эфиріміздің қонағы дәрігер-эпидемиолог, Қуаныш клиникасының маманы Мұхтарова Сандуғаш Мұхамбетқазықызы. Сандуғаш Мұхамбетқазықызы, эфирімізге қош келдіңіз. 24-ші наурыз дүниежүзілік туберкулезге қарсы күрес күні екенін білеміз. Осыған байланысты барлық жаңа дәрігерлік мекемелерде әртүрлі шаралар өткізіліп жатыр. Енді осы туберкулез таяқшасы жайында, жалпы туберкулез жайында мәлімет бере кетсеңіз алдымен. Жалпы туберкулез қоздырғышын, Кох таяқшасын 1882 жылы неміс ғалымы Роберт Кох 24 наурызда ашқан. Сол себепті осы қазіргі таңда 24 наурыз соған орай аталып өтуде. Және де 1982 жылы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен туберкулезге қарсы күрес одағы бірлесе отырып 24 наурызды ресми түрде бүкіл әлемдік туберкулезге қарсы күрес күні деп атауды ұсынды. Содан бастап осы күн аталып өтілуде. Жалпы негізінде туберкулез ауруына келетін болсақ, туберкулез ауруы бұл микобактериядан туындайтын созылмалы жұқпалы ауру болып есептеледі. Және де Кох таяқшалары осы тыныс алу жолдары арқылы, жаңа тыныс алу жолдары мен зақымдаған туберкулезбен науқасты жаңағы сау адамға беріледі. Содан кейін жалпы туберкулез өкпе түрінде көп кездеседі. Дегенмен жаңағы адам денесінде тырнақ пен шаштан басқа мүшелердің барлығында өкпе жаңағы туберкулез микобактериясы әсер етуі мүмкін. Соның ішінде ең көп кездесетіні өкпе туберкулезі, ең көп қазіргі таңда ең көп кездесетіні өкпе туберкулезі. Әлемде де солай, иә. Әлемде біздің жалпы Қазақстан Республикасы бойынша да өкпе туберкулезі көп кездеседі. Енді осы туберкулездің ашық және жабық түрлері болады. Оны қалай ажыратуға болады? Мысалы, кейбір адамдар бір-бірімен араласқан кезде бір адамдардың ашық туберкулезбен, енді ашық түрімен ауыратын көп жағдайда біле бермейді ғой. Сақтанудың қандай шаралары? Негізінде осы туберкулездің екі түрі кездеседі. Дұрыс айтасыз, ашық және жабық түрі. Жалпы ашық түрінде науқастардан жаңағы туберкулез микобактериясы сыртқа ортаға тез шығарады. Және де ол жұқпалы болып есептеледі. Жұғу қаупі жоғары. Ал жабық түрімен ауыратын науқастарда негізінде бұл жаңағы туберкулез микобактериясы денесінде өмір сүреді, бірақ сыртқы ортаға бейімделмейді, сыртқы ортаға енбейді. Бұны біз жаңағы науқастан қақырық анализін алу арқылы білеміз, ашық түрі немесе жабық түрі екен. Анализ алған, қақырығын алғаннан кейін одан әрі науқасқа тексерулер жүргізіледі. Солай келесі анықтаймыз. Егер науқас адам емделмесе, дәрілерін уақытылы ішпесе, ол жаңа ашық түрімен ауыруы мүмкін бе? Оның жаңа жұғу қаупі жоғарылауы мүмкін ғой? Әрине жоғарылауы мүмкін. Егер де уақытылы дер кезінде дәрігерге көрінбесе, белгілі жаңағы арнайы туберкулезге қарсы мекемелерде ем қабылдамаса, мүмкін ол жаңа науқаста жабық түрі болады, ол кенеттен жаңағы ашық түріне айналып кетуі мүмкін. Және уақытылы емделіп жүрген болса, ашық түрінен бірден жабық түріне айналуы мүмкін дер кезінде ем қабылдаған жағдайда. Туберкулез дертінің кейбір адамдар басты симптомдарын, белгілерін біле бермеуі мүмкін. Кей жағдайда мысалы, түнде терлеймін, немесе менің әлім құрып бара жатыр, жаңағы дене температурам жоғары деген сияқты шағым айтады да, бірақ ол туберкулез екенін білмей қалуы мүмкін. Сондықтан осы басты симптомдарын айтып өтсеңіз. Негізінде туберкулездің басты симптомдары, ең алғаш біздер жаңа дәрігерлер жаңағы анықтайтынымыз ол тершендік, салмақтың тастауы, кеуденің ауырсынуы, дене температурасының ұзақ уақыт бойы көтерілуі. Одан кейін тағы да бір басты симптомдарымыздың бірі ол мына науқастар бізге жаңағы созылмалы жөтелдің пайда болу деп келіп жатады. Салмақ тастайды, иә, салмақ жоғалтады ең алдымен. Тамаққа тәбеті болмауы, әлсіздік, шаршайды, тамаққа тәлбеті болмайды мүлдем. Одан кейін жаңағы 2-3 аптадан артық созылмалы жөтелдің пайда болуы. Бірден бір симптомдардың бірі, осы басты симптомдардың бірі. Осы симптомдарды байқайтын болсақ, біздер бірден науқасты одан әрі тексеруге жібереміз. Осы симптомдармен қанша уақыт өзіңіз бақылап қарауға болады? 2 апта ма, әлде 1 ай ма? Осы симптомдар бойында болса, мысалы, осы туберкулез
жаңа таяқшасы болуы мүмкін деген сияқты адам ассында. Мысалға, ол әр адамда әртүрлі кездеседі. Мүмкін біреулер жаңағы ұзақ уақыт жүру мүмкін. Мүмкін біреулер тез анықталуы мүмкін, тез салмақ тастайды. Кейбір адамдар жөтелмеуі де мүмкін. Иә, кейбір адамдар жөтелмей жаңағы жабық түрмен ауыратын науқастарда мысалға жөтел болмайды, бірақ жаңағы салмақ тастайды, әлсіздік, сондай сияқты симптомдар пайда болуы мүмкін. Ол енді әр адамның өзіне жекеменшік иммунитетіне байланысты болады. Енді тәуекел тобындағы адамдар ғана ауырады ма деген сұрақ қойғым келеді. Тәуекел тобындағы белгілі ғой, енді өзіңіз тәуекел тобы туралы қысқаша мәлімет беріп кетсеңіз. Негізінде туберкулезбен әр адам ауыруы мүмкін. Кез келген қазіргі қоғамда кез келген адам ауыруы мүмкін туберкулезбен. Соның ішінде бірақ жаңағы белсенділігі жоғары топтар бар. Оларды айтатын болсақ, мысалға үйсіз адамдар, үйсіз тұрғындар қазіргі жағдайда көп қой біздерде. Сосын жаңа мигранттар деп айтамыз. Мигранттардың өздері екі түрге бөлінеді, ішкі және сыртқы мигранттар болып, сондай кездерде жаңағы туберкулез ауру белсенді түрде таралуы мүмкін. Келесі жаңағы созылмалы аурулар бар науқастар, сосын қант диабетімен, маскүнемдікпен, нашақорлықпен, диспансерлік есепте тұрған науқастарда туберкулез жиі кездеседі. Сондай жаңағы сосын АИТВ деп айтамыз, адамның иммун тапшылық вирусымен жаңағы диспансерлік есепте тұрған науқастарда көп кездеседі, жиі кездеседі. Ол адамдардың жаңағы ағзалары бейім болады. Жалғыз олар жаңағы көбінесе мысалы емдерін қабылдап жүреді, шаршап жүруі мүмкін, ағзалары былайша айтқанда Төзімсіз болып келеді. Әсіресе мына диспансерлік есепте тұрған науқастарда көп кездесуі мүмкін. Әлсіз адамда. Әлсіз, иә. Енді осы туберкулездің алдын алуға қандай шаралар жүргізіледі? Негізінде туберкулезді алдын алуға бірден бір болады, және де туберкулезді алдын алу қазіргі таңда маңызы өте зор болып келеді. Ол медицина қызметкерлерден бастап, белгілеріне жергілікті өзінің өзі атқару жергілікті органдарына дейін туберкулез ауын алдын алу жаңағы қызметтен тіс қалдырмау керек. Туберкулездің алдын алу жаңа профилактикалық негізінен медициналық тексеруден өту. Медициналық тексеру жүргізу, жаңағы жиі түрде медициналық тексеруге өткізу, өту. Сосын жаңағы негізінен туберкулезді алдын алу, бұл құрамдас үш бөлікке біздер бөлеміз. Ол біріншіден әлеуметтік профилактика алдын алу, одан кейін спецификалық алдын алу, үшінші түрі ол эпидемиологиялық алдын алу деп үш құрамдас бөлікке бөлеміз. Әрқайсысына жеке-жеке тоқталатын болсақ, әлеуметтік алдын алу деп отырғанымыз, ол мына адамның өмір сүру деңгейіне байланысты. Өмір сүру деңгейін жоғарылатуымыз керек. Қазіргі таңда адамдар көп ауруға бейім болады, өткен себебі жаңағы жан тыныштығы сақталмайды адамдарда, жаңағы сезімтал болады, стресс иммунитеті төмен түседі, жаңағы стресстерге бейім болады. Негізі оптимизмді ұстанып өмір сүру қажет деп ойлаймын. Содан кейін жаңағы салауатты өмір салтын сақтану міндетті түрде ол бірінші жаңағы орында тұр. Одан кейін біздерде мына жаңағы дозаланған физикалық белсенділік міндетті түрде болу қажет адамдарда қазіргі таңда. Қазіргі таңда адамдар мысалы тұрмыс тіршілікпен күнделікті жұмыс істейді, үй, отбасы, сол себепті көптеген жаңағы физикалық белсенділік ұстанбайды, бір қалыпты өмір сүріп жатады. Сол себепті сосын тағы да айта кететін болсақ, ол жаңағы әлсіз адамдар, бейім топтар, иә, жаңағы бұл мәселені қабылдап алдын алу шараларын өздері көңіл бөлу керек қой. Енді әр адамның денсаулығы өзінің қолында, жаман әдет сенбей өздері де әрекет ету керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Содан кейін жаңағы жаман әдеттермен күресу, соған да біз көп көңіл бөлеміз, жаман әдеттермен күресу. Яғни осы алименттік түріне, туберкулездің жаңа алдын алу түріне адамдардың өмір сүру деңгейі неғұрлым жоғары болса, өмір сүру жағдайы неғұрлым жоғары болса, соғұрлым туберкулез ауруын алдын алуға болады. Иә, бұған себеп мысалы дамыған елдерде туберкулез ауруы аз кездеседі де, керісінше әлеуметтік жағдайы төмен елдерде мысалы туберкулез өте көп. Біздің елімізде жалпы статистика бойынша қандай деңгейде?
Біздің елімізде енді орташа деңгейде деп айтуға болады. Ондай жоғары деңгейде де сақталмайды. Төмен деңгейде деп айтуға да болмайды. Былай да айтуға болады ма? Мысалы, әлеуметтік жағдай төмен отбасылар арасында кездесу мүмкін. Дұрыс тамақтанбайды. Дұрыс тамақтанбайды. Тұрғылықты мекен жай жоқ, мысалы, үйсіз жүрген тұрғындар. Жатақхана тұрғындары. Дұрыс айтасыз. Жатақхана тұрғындарына, иә, соларды кездесу мүмкін. Одан кейін арнайы топтар қоя сонда. Әлеуметтік топтар арасында жиі кездеседі. Осындай адамдарға барып, мысалы, дәрігерлер қандай да бір көмек көрсете алады ма? Тексеру олар үшін тегін бе? Мүмкін білмеуі де мүмкін. Тегін тексерулер бола ма, мысалы, туберкулезге қарсы? Әрине, тұрғылықты мекенжайы бойынша емханаға барып, дәрігердің көмегіне жүгінсе, тексеру тегін. Келіп, жаңағыдай біздер міндетті түрде жылына бір рет науқастар флюорографиялық тексеруден өтеді, ол тегін болып табылады. Бір жылда міндетті түрде өту керек, міндетті түрде жылына бір рет флюорографиялық тексеруден және де қазіргі таңда скринингтік тексеруден. Бізде мысалға алқаптық дәрігерлер, алқаптық медбикелер хабарласып, әрбір науқасқа шақырып жатады, келеді, тексеріледі, өздері үшін әрбір пациенттер келіп қаралады біздерге. Енді жаңағы сақтандыру компанияларында төлем жасамайтын адамдар, мысалы, оларды емханалар қабылдамауы мүмкін ғой. Сонда туберкулезге тексеру қалай болады? Оларға тегін тексеруге мүмкін, тексерілуге мүмкіндіктер бар ма, мысалы? Ондай да жағдай қарастырылуы мүмкін ғой, иә? Иә, қарастырылуы мүмкін, әрине. Енді тұрғылықты мекенжайы бойынша әрбір кез келген емханаға көмекке жүгінуге болады, әрбір пациентке. Содан кейін екінші түрі жаңа алдын алудың үш құрамдас бөлікке бөлінеді деп айттық қой. Енді екінші түрі спецификалық алдын алу. Бұл дегеніміз нақты алдын алу спецификалық, бұл балаларда БЦЖ вакцинациясымен иммундау. Қазіргі таңда жаңадан туылған балалар нәрестелерге 100% салынады ғой, негізі тегін бар. Перзентханада балаларға салынып, БЦЖ вакцинасымен иммундалып шығады негізінен. Бірақ қазіргі таңда енді өздеріңіз де біле жатасыздар, жаңа Инстаграм желісінде, интернет желісінде жалпы негізі тек қана БЦЖ вакцинациясына емес, барлық иммунизацияға, барлық вакцинаға қарсы болып жатады адамдар. Ата-аналар жаңа қарама-қайшы пікірлер туындайды көп жағдайда. Соны айтқым келеді, мысалға, әрбір ауруды алдын алуға болады, егер де дер кезінде вакцинация жүргізілген жағдайда. Бұл енді кері әсері жоқ қой, дәрігерлер дәлелдеген, зерттелген, ешқандай вакцинаның кері әсері жоқ. Кері әсері жоқ, егер де баланың денсаулығы жаңағы жақсы болса, 100%. Бірінші баланың денсаулығын өзі дәрігерлер тексеріп алып, мүмкін осы кезде салу керек бірден, немесе бірнеше аптадан кейін салу керек деп олар дәрігерлер, мысалы, егер де баланың денсаулығы баланың барлық жағдайда сәйкес келсе, ешқандай созылмалы аурулар болмаса, онда міндетті түрде вакцинация салыну керек. Одан кейін үшінші түрін айтатын болсақ, ол жаңағы эпидемиологиялық алдын алу шаралары. Оған біздер жаңағы туберкулезбен, туберкулездің емін жаңағы ошағына барып, жаңағы профилактикалық эпидемиологиялық іс-шаралар қолданамыз. Ол мүмкін жаңағы туберкулезбен ауыратын науқастармен тығыз қарым-қатынаста болған контактілер деп айтамыз, тізімін алып, оларды одан әрі тексеру жүргіземіз адамдарға, мысалға. Сандуғаш Мұхамбетқазықызы, өкінішке орай, енді айтатын әрине әңгімелеріміз көп еді, бірақ өкінішке орай уақыттың тығыздығына байланысты біздің эфиріміз таяды. Сізге келіп, осындай пайдалы ақпаратыңызбен бөліскеніңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Сіздердің еңбектеріңізге табыс тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі эфиріміз аяқталды. Келесі жүздескенше, қош сау болыңыздар.